Достар, сәлем, қалайсыздар? Бүгін тағы да кезекті тапсырысымыз келіп жатыр Темудан. Қазір сіздерге ашып көрсететін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір ішінде не зат бар екенін көреміз. Бұл біздің бірінші пакетіміз. Бұл пакеттің ішінде бірінші кепка. Дима заказ берген өзіне кепканы. Өте әдемі, керемет болып келді. Бұның негізгі бағасы бір 800 теңгедей. Келесі тапсырыс Майка. Майка. Яғни қыздарға арналған топик майка. Бұл да өте качествосы жақсы екен. Күшті. Келесі заказ бізде. Бұл ине жіп салатын. Ине жіпті салып қоюға арналған қалта. Ішінде жіпмен, қайшысымен, инесімен, тереуші барлығы бар екен. Келесі зат алқа. Қыздарым берген ау өздеріне алқаға. Алқалар келіп жатыр. Қазір қандай екенін көретін боламыз. Өте нәзік екен. Осындай болып келді. Әдемі екен. Келесі 5 зат болу керек. Бұл да дәл соның екеуі бірдей екен. Алқаның екінші түрі. Келесі мына пакетте не бар екенін қазір бірге көреміз. Бұл да бізге Темудан келген. Бұның ішінде тегін заттар да бар. Бірінші Доптар. Домалақ доптарға берген балаларға ойнауға. Кішкентай кішкентай. Күшті екен, қандай әдемі. Күшті, күшті. 10 штуктан 20 штукқа берген. Анау қазір хит болып жатқан ойындар бар ғой, тиктокта, неде, соны ойнауға алғанмын. Келесі бізге анау не жеміс жидектерді кесіп жейтін, алманы, нені ортасына салып кесіп жейтін. Качествосы өте жақсы екен. Келесі зат бізде ваннаға құрып қоясың. Шампунь, сабын, заттарды душқа қойып соларды салуға арналған. Бұл да өте әдемі болып келді. Мына жапсыратымен келіпті ғой бізге. Рахмет Тему деп, Темуға рахметімізді айтып қояйық. Үйдің бүткіл заттарының бәрі Тему болып жатыр бізде. Мынау бізде келесі зат органайзер. Яғни киімдер, іш киімдер, балдардың киімдерін салып қоюға алып жүрген органайзер. Мынау іш киім салуға, носки салуға арналған. Күшті, күшті, күшті. Осындай болып келді. Келесі зат бізде не? Қас бояйтын, не? Иә. Қас бояйтын алған. Ашпай ақ қой. Қас бояйтын гель. Одан кейін келесі зат анау аяққа тартуға, жасауға арналған. Күшті екен. Күшті екен, нормально. Аяққа тарту жасауға арналған осындай не ғой, резиновый. Күшті екен, качествосы да өте жақсы. Болды ау деймін. Бар ма әлде? Келесі зат носки. Біз деген, ой, Темурдың носкилеріне байып жатырмық. Мара носки сататын шығармыз 100 теңгеден ба, 50 теңгеден ба. Әр заказда 10 носкиге заказ береміз ғой. Мына носкилердің качествосы өте жақсы екен. Одан кейін мынау не ол? Ана ұн кесетін. Иә, андай не, қамырларды кесетін. Күшті. Болды ма? Жоқ. Мынау жаңағы қарбыз, қауынды домалақтап кесіп алатын зат. Әлгі де заказдар бар. Бұл бүгін келген заказ. Ертең тағы да бір заказдарымыз келеді, тағы да сіздерге көрсететін боламын. Мынау мынандай, міне, қауын қарбызды кесіп, домалақтап, ішіне салып қоясың. Күшті екен, бізге ұнады. Тему, саған рахмет.